Хайырлы кеш, келген қонақлар. Қазір мен біраз нешек фаберлікқа келдім. Шуның турында сөйлеп кетем. Мен уақытта екінші бала білен yüklейдім. И мені Инстаграмда как раз бір хатын привет деп yazdı инде. Сообщенияларда мен привет деп яздым. Вроде бы мен там таныш та түгел, но yazdı инде. Мен қарайым нейін профильдерін. Шундай приятный хатын. И анан соң инде біраз тұрғаш әйтә бу миңа сіздің фабрикта эшлисегез килмеме деп. Мен айтам, юк, мен потому что уақытта бизнес ие, традиционный бизнес. И традиционный бизнес булгач мен бүтән төрле бизнесқа уже кірерге уйламый дирем. Потому что интернетта хаман шақыралар, әйдәгез, кешегә мен айтам, ялынасым килмей, кешегә әйтәсем килмей. Потому что уақытта әле всякие пирамидалар да күбе ишинде. Шақыралар, акчаларын югалталар. И бездә шундый вакыт булды, 100 мең акчаны югалттык. Потому что хаман шақыралар, менә син эшлисең, пассивный доход эшлисең, вроде бы продукциясы бар, вроде бы шундый җыелдык тайма, и бац сине менә шундый бер матур көндә ташлыйлар да китәләр. 100 мең акча юк. И шуннан соң мин бу нине сразу эшкә кирип китмәдем. Бу миңа 3 айдан соң тагын яза. Гүзәл, ты не хочешь попробовать фаберлик? Здесь и подарки есть, и анан соң продукциясы да бар ди. Син алаласың ди, и товар килгәч кенә түләйләсең ди. Мин анан соң уйлаганнан соң ул мине зарегистрировала үзе. И сразу мин, конечно, башлап китмәдем. 3 каталог үтеп киткәннән соң, әле кешеләр әйтәләр инде, беренче каталогта подписалась и сразу хотят, чтобы активировалась. Мен үзем шундый кеше, мин ышанмый торган кеше. Татар тотып карамыйча ышанмый диләр инде. Мин шуның кебек инде ышанмыйча гына кирип киттем үзем. Анан соң шундый наставник әйтә, әгәр дә син бу каталогта заказ бирсәң, син алачаксың парфюм. Парфюм от Валентина Юдашкина. Мен әйтәм, ого, шундый парфюм еще в подарок. Ладно, мен заказ ясадым. Ул вакытта шундый безнең ситуация, акча юк. Акча юк, шучак. Иремнән акча алып, заказ ясадым. Ул вакытта менә последний 1 мең. Кем ышанмый, менә шундый вакыт иремнең 3 ай буе нидә шестройкада 3 ай буе бернинди зарплатасы юк. Хаман кайнанадан акча сорап, шулай итеп без съемный квартирада яшидик. Иремнән акча алып, активировалась. Бизнеска түгел, просто подарок өчен инде. Анан соң яза, мине группага керттеләр. И анда как раз воскресенье көнне акчаларын күрсәтәләр, зарплаталарын күрсәтәләр. Мен әйтәм, неужели бу правда микән? Шулай өйдә утырып, 3 мең күрсәтәләр, 5 мең, әйтәм, 3 мең эшләсәң дә акча бит инде с одной стороны. Зур акчалар күрсәтсәләр, может ышанмас инде, потому что төрле зур акчаларда мен әйтәм, акча булмастыр дип. Мен инде кирип киттем. Киргән эшли башладым. И шулай булды, минем наставник китте. Үзе чакырды, үзе китте. Мен наставниксыз калдым. Но миңа акча кирәге. Ел ахырына хәтле мен әйтәм, наставник бармы, юкмы, мен все равно зарплатага чыгачакмын. Беләсезме, мен, наверное, как сумасшедший булганмындыр. Менә акча кирәк. Иремнең акчасы юк. Съемный квартира, балага акчаны 5 мең, 6 мең бирәләр. Менә шундый ситуациядә идек без. Съемный квартира, кредит еще. Потому что машина кирәк бит инде балалар булгач. Шулай итеп кенә эшли башладым. Инстаграм әле килеп кенә килеп чыккан гына вакыт. Ничек копировать итәргә текст, не знаю. Ничек эшләргә, не знаю. Менә мин получается практически с нуля начинал. Менә бала ничек теге язарга өйрәнә, мин шулай итеп өйрәнә башладым. Беләмме, белмимме, бөтен кешегә теге сообщение җибәрәдем, теге рассылка дип әйтәләр инде, Инстаграмга предлагала. И шул вакытта мине как раз килеп эләкте, мин вакытта новичок им. И аңлаткан булам, и тырышкан булам, үземчә әле вакытта бит аңлатырга кеше дә юк, менә безнең системада юк. Хәзер ярый бөтен төрле обучениялар да бар, бөтен нәрсә дә бар. И шулай итеп, мине килде, минем Казахстаннан беренче новичогым килде. Әле үзем теге новичок, но желание шуның хәтле бар иде. Теге акчага чыгарга. Потому что нужда менә на самом деле этерә действовать дип әйтимсең, шулай итеп мине чакырдылар обучениега, новая звездная волна, как раз беренче этабы шунда өйрәнеп чыкканнан соң июльдә. Мин уже в конце года ачтым директор статусын. Бер нинди ярдәмсез диярлек.
наставниксыз, бір кімсіз. Хоть айталар, теге структура Марьяны Умаровой вам, наверное, помогают. Честно говоря, хоть структура Марьяны Умаровой, теге наставнигінің дейінде бұлышмаға шулай айтып, кінәп айтам, наставник бар ма, yok ма, все равно өзімнікен теге нейтем енді, добьюсіз бейтім енді. Потому что оқша керек болғаш, ішлерге керек. Ondan soң директор статусын аштым. Ирим ошамай, Ирим вообще шана тұрған кіші, шундай кіші енді, татарлар, наверное, білмеймін, шанмай тұрғандар тұрал. Сен қама күнізің ұлтырасың, мұнда ақша yok. Мен 2018 жылда директорын аштым, һәм 2000-де декрет біткеш, мен өзімнің ішіме шықтым. Әлі контрактизоваться етмедім, теге ішледім, мәйтем, ақша бардыр, Ирим әйті ақша керек, бар ішіңе шық. Пришлось ішке шығарға. Ішке шықтым. Ауыр енді, на самом деле, 4-ші артыдан алып, 4-ке хәтлі іште, повар ішінде, 100-ден артық кіші ошатадырық. 100-ден артық кіші, бір өзім 100-ден артық кішіге второйларын, первыйларын ішлейдірем. И зарплата біздің 15 мың, үлеп қараз, 15-16 мың. И күні 12 сағатке бір отырып тұрыш жоқ. Ошасаң ошайсың, ошамасаң жоқ. 3-4 ай ішледім де, мәйтем, жоқ, мен, как говорится, не враг себе, ұрыш айтам енді, не враг себе. Мен все-таки фабрикка керек қойтып, все-таки продолжу. И білесің ме, Ирімеде айтмадым. 2020 жылда мен бардым налоговыйға, ИП аштым, Ирім білмейлі. Аштым расчетный счет. И как раз коронавирус вақыты бет, шул вақыт, дайма. Шуның әйбәт вақытқа тұры келді. Мен 2020 жылдан түпләп тұрып іші башладым деп айтымызсың енді. Контрактизовалась, и бірінші зарплата 75 мың, шул тирәйінде 75 мың. Бірінші зарплата. Ирім айтам, менің зарплата 75 мың. Давай Сбербанкқа картын алабыз да и көшірәбіз. Әлі Сбербанк бизнес картаға келді ақша. Неше көшірге, бизнес картадан ақша көшірә білеміз. Ей, сені тағын алдаладылар деп отырайын деп мен де қытырдым. Ха, кішірәбізім айттым, айтам, неше көшірге ақшаны. Зарплата келді. Обычный картаға неше көшірге білмем бекенді. Көшірдім, ойрат өзі Ирімінді снимать етті, и анасы на самом деле шанды, что мында есть доход, мында есть зарплата. Улап қарауыз, коронавирус қына башанды. И мен как раз шундай неде 75 мың зарплата алдым. Екінші зарплатам 206 мың ие. Мене Ирім айтам, почти жығылып кете язды. Біздің кредитлар бар, и шул кредитларны сразу яптық. Шол елларны біз квартира алдық, біздің квартирада yoğu, бір нәрсе yoğu. Машина, өр-яңа машина алдық. Кім көз алдына кетерейінді, Toyota RAV4, 300 машина түгіл. Мене шулай тұрып, бір нәрсе болмағаннан, біз енді потихоньку теге кіші каяфына кіре башақ деп етемізсің, потому что бір нендей ақша yok. Хаман қоядыр долг как раз, то қойнана, то әне. Мене шулай тұрып, мен әйбәт ақшаларға шықтым. И бұл елна қағыз сүйеп кетесім келі, предбурсы дия башладылар, мен бір қоя шыққаным yok. Іште іш, іште yok. Біздің вообще ир білен бір қоя үйалыткен yok. Ақша хаман жетмей, ақша жетмей дегеш, үйде отырасың бетінде, қоядыр шау болмай. Мәйтем ақша шей башладым, менға қазір шығарға керек. Кеттік біз Прильбурсиға, мен билетіні өзім алдым. Ирім айтмадым, мен сеңа да алдым, айтам, өзіме да алдым, все, түленілген кеттік. Аллаға тапшырып, анасын шундағы кішілеріні көргеш, теге миллионерларны деп айтемесен, потому что сетевода ақша жоқ деп етелер. Еще как бар, потому что андағы чекларны көрсәгіз, андағы зарплаталарны жығылып кетесің. Янда бүтін кішілеріні неткеннен соң, награжда еткеннен соң, мені ойырым шақырып, әлі менің келгені бір кіші білмей. Даже наставник білмеді, что мен келдім. Марьяна Умарова, вы чё, менің Ирактан келген кіші турында айтмайсызды. Именно нетіп, ойырым залға шақырып, ойырым награждали. Кішілер жиылды, и шуның хатлеміне Ириме да нетіп қалды енді ол бұл. Көрініш. Потому что ойырым, хатыныңны поздравлять еткеш, или иріңні поздравлять обетінде вообще екінші түрлі. Шуның хатлы көңілі болып кетті, шуның хатлы открытый кішілер, вроде бы простой, шул арада, шуның хатлы открытый. Потому что har кіші с чего-то начинал. Андағы историяларны сөйлеп кетсең, бик көп историялар енді. Анасың енді бұл еліні тағын Мәскеуге барыға болдық. Шул бұл еліні, получается, Прильбурсия, потом Мәскеу. Мен Мәскеуге вообще барасым келе, потому что анда красная дорожка теге өзіңді звезда етіріп христиасы келе ішінде. Обычный теге повар бір қоя шықмаған, ақша yok, қаман декретта, шұртта.
Менә шунда Мәскәүгә бардык. И на самом деле менә Раилә белән танышып, рәхәтләнеп, гулять итеп, күңел ачып, менә җанга җылы керде дип әйтимсең. Менә мен әйтәм, с чего-то әкренләп мин начала. И аннан нәрсә дип әйтим инде, менә шулай Казанда да, менә Татарстан регионда үссен дип тырышам. Потому что Дагестан, но безнең Татарстаннан тоже кешеләр күп. Без Раилә белән шулай сөйләшеп, әйтәм, давай, булмый булай. Менә Татарстанда яшәгән кеше фаберлик турында белми. Һаман НЛ дип кычкыралар, һаман нәрсә дип кычкыралар, сибирский здоровье шунда. Әйтәм, буда безнең хәләльный продукция, ассортимент та күп. Эшлә. Просто система турында аннан соң атып китербез. Менә шулай итеп мин әкренләп кенә эшли башладым дип әйтим.